білім беру жүйесіндегі технологиялардың генезисі мен тарихи дамуы. Қарастырылатын сұрақтар: педагогикалық технологияның даму генезисі, педагогикалық технологиялардың даму динамикасы, педагогикалық технологияның даму генезисі. Педагогикалық жаңалық жаңа идеялар, әдістер, технологиялар ғана емес, педагогикалық үдеріс элементтерінің бірлігінің немесе жеке элементтерінің білім беру мен тәрбиелеудегі белгілі міндеттері тиімді шешу жолы болып табылады. Технологиялардың пайда болуы ең алдымен әртүрлі территориялық және тәжірибелік іс-әрекет аймақтарына техникалық прогрестің енуімен байланысты. Макаренко бүкіл әлемдік танымал педагогикалық поэмасында біздің педагогикалық өндірісіміз ешқашан технологиялық, логикалық құрылған жоқ, әр қашан рухани үгіттеу логикасы бойынша құрылған. Тек сол себепті ғана біз педагогикалық өндірістің барлық маңызды білімдері жоқ, технологиялық үдеріс, операциялар есебі, конструкциялық жұмыстар, құралдарды пайдалану, нормалау, бақылау, енгізулер, теріске шығару деген. Оқыту үдерісін технологияландыру туралы пікірді ұсынды. 400 жыл бұрын Каменский айтқан, оның пікірінше оқыту технологиялық болу қажет. Оның мағынасы, нені үйретсе де, нені оқытса да, оқу үдерісі табыссыз болмауы керек. Технологияға мақсат қою, осы мақсатқа жетудің құралдардың іздестіру, бұл құралдардың қолдануының ережелерін табу маңызды болады. АқШ-та үстіміздегі ғасырдың 30-шы жылдарында техникалық құралдарды пайдаланып оқыта бастағанда білім берудегі технология термині пайда болды. Бұл көбіне оқу үдерісіндегі техникалық пайдалануға байланысты да болады. 60-шы жылдарда америкалық және батыс еуропалық білім берудегі реформаларға байланысты оқу үдерісінің межеленген білім нәтижесіне қалай жетуге болады деген мағынасын беретін педагогикалық технология термині пайда болды. Ал дидактикалық технологияның мәселелері біздің заманымыздың екінші жартысынан техникалық мен технологияның қарқынды дамуына нәтижесінде пайда болды. Оқыту технологиясы, яғни кеңірек айтқанда педагогикалық технология, ақпаратты өңдеу, сақтау, беру әдістері мен құралдарының табыстарына байланысты дамудың барлық мүмкіндіктеріне ие болса, алатын әлеуметтік технологияның маңызды компоненті болып табылады. Педагогикалық технология ұғымының қалыптасуы мен дамуының барысында педагогикалық технология ұғымының мәні түрліше қарастырылады. Педагогикалық технология мәселесі арналған Гальперин, Давыдов, Кларин, Қараев, Галиев тағы басқа ғалымдардың еңбектерінде оқыту технологиясының техникалық құралдардың көмегімен оқыту деген түсініктен бастап, педагогикалық технологияны ғылыми тұрғыдан ұғынуға дейін түрліше пікірлерін айтылған. Сибирская бойынша әдістеме мен технология салыстырмалы сипаттамасын қарастырады. Назарларыңызға рахмет.